Республика күні Алаш арыстарының азаттық жолындағы арманы ақталған күн. Жастар осына естен шығармай, ұлт үшін қалтқысыз қызмет қылу керек. Қоғам қайраткерлері осылай деп, егемендігімізді алғаш рет айғақтаған мейрамның тарихи маңызына тоқталды. 30-дан 33 жыл бұрын қабылданған құжат жұртымыздың талап тілегіне сай жазылған еді. Енді кейінгі ұрпақ та осы сара жолда лайықты жалғауы керек. Ұлттық мерекенің тарихи маңызы жайлы аға буын өкілдерінің пікірін тыңдап айтқан Бекзат Аманның материалына кезек берейік. Оразалы Сәбден Қазақстанның мемлекеттік егемендігі туралы декларацияны қабылдауға қатысқан азаматтың бірі. Оның айтуынша тарихи құжатты мақұлдау оңайға соқпады. 6 сағатқа созылған қызу пікірталастан кейін депутаттардың 90% егемендікке дауыс берді. Сол күні тәуелсіздіктің туын көтеріп, қазақтың сөзін сөйлеген азамат декларация елге азаттық әперді. Енді әрі қарай ел іргесін берік қалап, даму жолында жұдырықтай жұмылу міндеті жастардың мойнына жүктеледі дейді. Жастар, жасанды интеллект, роботизация дейміз, IT технология дейміз, алдымызда алтын шоколад, міне келіп отыр есік ташып. Нанотехнология, биотехнология, геоинженер, информационный коммуникационный технология, космический технология. Міне жастарымыз осыны игеру керек. Азаматтар ауылына барып, басқасын қойғанда, ауылына көмектесін. Біреу қаражатпен, біреу бизнеспен, біреу ақылман, біреу біліммен, біреу спортпен, біреу мәдениетпен. Міне ауылдан шыққан азаматтардың бәрі ауылына барып көмектесетін болса, ауыл тез арада дамып кетеді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев кешегі мерекелік мезірет кезінде елдің даму бағытын айғақтаған еді. Президент өз сөзінде адал азамат ұғымын тағы бір еске салып, жастарға арнайы үндеу жолдады. Ал осы адал азамат тәрбие мен білімнен басталады. Марат Әпсемет осылай дейді. Оның айтуынша, адал азамат мемлекеттің өркендеуіне жол ашады. Адал азамат қайдан шығады? Толық адам деген ұғымнан шығады. Ол Абайдың, иә? Соны адал азамат деген жауапкершілік. Бірінші жауапкершілік болады. Мемлекеттің алдында, отбасының алдында бәрінші жауапкершілік болады. Сонда біз ел боламыз деген сондай қағида. Біз ұлттық құндылықтарымызға қайттан оралып отырмыз мына. Адал деген өзі отбасына, анасына, әкесіне, еліне, жеріне адал болса, мемлекетке де адал болады. Одан бөлек президент өз сөзінде ғылым білімді дамытуға басымдық берілетінін жеткізді. Бұл бастама да Бұқара тарапынан үлкен қолдауға ие болып, әрі қарай әр саланың басында ілім тұру керек дейді қоғам қайраткерлері. Бекзат Аманов, Ақылбек Есімсейітов, Хабар 24.